Есірткі қылмысын жасаушылардың басым бөлігі 18-19 жастағы азаматтар. Мәселен, Шымкентте жыл басынан бері 397 адам есірткі қылмысымен сотталса, оның 197-сі 18-30 жас аралығындағы жастар. Олар мұндай қылмысқа жеңіл ақша іздеп баратын көрінеді. Бұл туралы қала прокурорының орынбасары айтты. Бас прокурорымен өкілетті осы қылмыспен күресудегі құқық қорғау органдарына алгоритм енгізілді. Ол алгоритмге сәйкес 14 пунктісі бар, өзінің оның бәріне тоқталмақ қойын. Басты мақсат қылмыстардың тек қана орындаушыларын емес, ұйымдастырушыларын да анықтау. Мысалы, ол есірткіні біз қазіргі таңда көбінесе сотталатын адамдар, ол қарапайым ғана жұмыс істеп, есірткіні бір жерден екінші жерге апаратын немесе тұтынушылар ғана сотталып жатыр. А жалпы оны жасайтын, оның бәрін ұйымдастыратын, ол прекурсорларды, синтетиканы дайындау үшін прекурсорларды алып келетін, зертханалардағы жұмыс істеткізетін адамдар анықталмай жатыр. Сондықтан осыған көп көңіл бөлеміз. Биыл Шымкент қаласының аумағында есірткі дайындайтын 4 зертхана анықталған. Оның 3-еуі синтетикалық, 1-еуі фитозертхана. Қылмыс құрамында болғандар ұсталып, іс сотқа дайындалуда дейді қадағалаушы орган өкілдері. Қабылданған шаралардың нәтижесінде 400-ден астам есірткіге қатысты қылмыстар анықталды. Оның 75-і есірткі сату. Сол 75 есірткі сатудың 70%-ы бұл интернет желісінде орын алған қылмыстар. Мысалы, 150 килограммға жуық есірткі заттар тәркіленсе, тек қана 29 килограмм бұл тек синтетикалық есірткі заттары. Өткен жылы есірткі қылмысын жасағандардың ішінде 3 кәмелетке толмаған бала болса, биыл абырой болғанда 18 жасқа толмағандар арасында мұндай қылмысқа барғандар тіркелмепті. Дегенмен есірткі таситын көрерлік қызметтің жарнамасы әлі де жер жарып тұр дейді жауаптылар. Айтуынша, мұндай жарнамаларға қарсы рейд ең бірінші білім беру мекемелерінің аумағында жүреді. Сонымен қатар, қазір қылмыстың алдын алу бойынша жұмыс күшейтілген.